Арыс қаласындағы орталық аурухана жанынан гемодиализ орталығы ашылды. Бұл жоба ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың биылғы жолдауындағы ұлт саулығы бойынша берілген тапсырма аясында жүзеге асты. Мемлекет басшысы кезекті жолдауында денсаулық сақтау саласына арнайы тоқталды. Салаға инвесторларды тарта отырып, бұл бағытта озық технология мен жаңа зерттеу жұмыстарын игеруге президент пәрмен беріп отыр. Жалпы 80 мыңға жуық тұрғыны бар Арыста бұған дейін мұндай орталық болмаған. Созылмалы бүйрек жеткіліксіздігі дертіне шалдыққан азаматтар аптасына 2-3 рет 85 шақырым жол жүріп қиналатын. Науқастардың бұл қиындығы енді шешілді дейді билік өкілдері. Арыс қаласындағы тұрғындардың арасында 40-тан астам азамат созылмалы бүйрек жеткіліксіздігі дертіне шалдыққан. Олар өмірлік маңызы жоғары процедураларды қабылдау үшін бүгінге дейін Шымкент қаласына барып келіп отырған. Ал енді науқастардың жанын шүберекке түйіп, ұзақ жол жүріп, барып қайту оңайға соқпайтыны белгілі. Денсаулығы сыр берген жандарға көмек қолын созу үшін президентіміз айқындап берген ұлт саулығы бағытындағы жоспарымызды іске асырып, бірқатар жерлестерімізге үміт отын сыйлап отырмыз. Арыс қаласында ашылған орталық бір мезетте 6 пациентті қабылдай алады. Науқастарға сапалы қызмет көрсету үшін Жапониядан арнайы қондырғы сатылып алынған. Ал суды сүзгіден өткізіп, құрамын байыту үшін Германиядан қосымша құрал жабдықтар әкелініпті. Зерттеу жұмыстарын жүргізетін мамандардан құралған ұжым гемодиализдік процедурадан бөлек өзге де ем шараларды атқарады. Түркістан облысы бойынша Медалатау клиникасы 8 ауданда халыққа қызмет көрсетуде. Алдағы уақытта тағы да 8 филиалы ашылу кезеңінде. Бұл орталығымыздың негізгі жұмысы жасанды бүйрек аппараты арқылы созылмалы және жіті бүйрек жетіспеушілігі бар науқастарға гемодиализ процедурасын, яғни қанды шлактардан тазарту, сонымен бірге гемофильтрация арқылы емдеу және науқастарды бүйрек транспортациясына дайындау. Айта кетейік, орталықта Арыс қаласы мен қала маңындағы елді мекен тұрғындарына тіпті еліміздің кез келген азаматына тегін қызмет көрсетіледі. Мұнда науқастарды тасымалдау қызметі мен ассумен қамтамасыз ету мәселесі де шешімін тапқан. Бастысы, дәрі-дәрмек тапшылығы мүлдем болмайды дейді дәрігерлер. Мақпал Рыспаева, Садыр Абдыманап, жаңалықтар.